14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз ұялы телефон арқылы кез келген мекен жайда үйіңізді бақылауға болатын тамаша бір IP камерасы туралы айтпақпыз. Ол камерамыз міне. Дәл осы камераны қалай орнатамыз, қалай қолданамыз, қалай баптаймыз, міне осыны бүгінгі бағдарламамызда егжей-тегжейлі түсіндіреміз. Олай болса, іске сәт, біз бастаймыз. Құрметті көрермендер, енді бұл IP камераларының түрлері өте көп. Біз осы камераны таңдадық. Бұны таңдағандағы себебіміз, ұялы телефонмен сіз сапарға кетсеңіз, немесе жұмыста болсаңыз, басқа қалада болсаңыз, үйіңізде қалған отбасыңызды, немесе үйіңізде ешкім жоқ болса, ол үйіңізді бақылауға кез келген жағдайда ыңғайлы камера. Сол үшін біз осы камераны таңдадық. Ұялы телефонмен кез келген жерде үйіңізде не болып жатқанын біле аласыз және сұхбатқа шыға аласыз. Бұл камера арқылы картинкаға, яғни суретке түсіре аласыз, видеосын жаза аласыз, сондай ақ әңгімелесуге де мүмкіндік бар. Ал енді ішін ашайық. Міне, бұның ішінде камерамыз. Міне, дәл мынадай. Арнайы антеннасы бар. Сондай ақ мына жерінде SD карта салатын жері бар. Сондай ақ мына жерде ток көзіне қосатын және интернет жалғайтын өзінің орындары бар. Бұл сондай ақ сымсыз желімен де, яғни Wi-Fi мен де жұмыс істейді. Оның құрылғылары бар. Аяғы, камераны орнататын жер ыңғайсызда болатын болса, дәл осы аяқты пайдалануға болады. Қосымша бұрандалары бар. Және мынандай кішкене ғана бұл камераны қосуға арналған кілті бар. Және мынандай бекітпесі. Міне, қуат көзіне жалғайтын өзінің шнуры бар. Ал енді осыны бірінші біз баптап алуымыз керек. Бұл бапталған кезде ұялы телефонмен бір-біріне байланады. Сол үшін осы камерамыздың программасын, бағдарламасын орнатамыз және осы бағдарлама арқылы осы бақылау камерасын баптаймыз. Ал кірсек, ол үшін бізге не істеу керек? Ең бірінші арнайы бағдарламасы бар, оны көшіріп алуымыз керек. Оны көшіру үшін міне, мына жерде көрсетілген арнайы өзінің сілтемесі бар. QR код дейді. Осы міне iOS немесе Android-қа ұялы телефоныңыздың камерасын ашып тақайтын болсаңыз, мен сіздерге көрсетейін қазір. Міне, ұялы телефонының камерасын ашамын. Міне, енді осыны үстін басам. Міне, үстін басып едім. Бірден керекті бағдарламаны екран автоматты түрде шығарды. Енді осыны көшіру дегенді басып көшіруіміз керек. Ал мен де бұл көшіріп қойдым міне. Бұл жүйеге кіргендіктен тіркелуіңіз керек. Тіркелу деген мына жерде регистрация деген орысша бұл бағдарлама. Басамыз. Басқаннан кейін мекенжай, адрес почты дейді. Осыған өзіңіздің қолданыста жүрген Mail.ru немесе Gmail-ыңызды тіркейсіз. Gmail-мен ашқан жақсы, себебі әлем бойынша осы жүйені қолданады. Бұл өте ыңғайлы. Ал енді мына жерге жаңа пароль енгізіңіз дейді. Ары қарай өтемін. Міне кірді. Енді мен бақылау камерасын қосуым керек. Бісміллә. Токқа қосайық. Міне. Қосқан бетіміз бірден. Өзі арбер қозғалысқа енді. Үйіңізде Wi-Fi болса, Wi-Fi-ға жалғайсыз. Егер Wi-Fi жоқ болатын болса, онда мына жерде орнатылған жаңағы сым келіп жалғанатын интернетіміз бар ғой, кабельді интернетіміз. Соны жалғаймыз. Енді бізде қазір кабельді интернет жоқ, Wi-Fi бар. Дәл осы жүйенің астында міне
Resert деген жазу бар. Дәл осы Resert деген жазуға мынаны кілтімізді апарып. Міне. Шырың деген қылыштың дыбысы шықты. Жүйемізден іздейміз. Осы қозу белгісін басамыз. Таңдалатын дүниелер бар. Енді біз оны былай басамыз. Енді Smart Link дегенді басамыз. Келесін басамыз. Тыңдау деген батырманы басамыз. Міне. Тырың деген дыбыс шықты. Бұл қабылданды деген сөз. Енді мына камерамыздың атауын жазуымыз керек. Ол ID пароль дегеніміз бейне бақырау камерасының астында жазылып тұрады. Міне. ID 5518 қазірмен осын жазуым керек. Енді паспортты жазуымыз керек. Өзінің стандартты паролі 123 екен. Міне, сақтап болғаннан кейін бірден ескерту белгісі шығады, қызыл жанып тұрады, көзге анық көрінеді. Міне, ішіне кірдім. Енді мына жерде ескі пароліңізді жазыңыз дейді. Ескі пароль дегеніміз жаңағы стандартты пароль 123 еді. Оның орнына өзімізге қажетті жаңа пароль енгіземіз. Енді кезекте бұны тексеріп көреміз. Қалай тексереміз? Үстін басамыз. Міне, ортасында камераға қосылу үстінде. Міне, енді көлденеңін ұстаймыз. Міне, бейіне бақылау камерам. Міне, экран сипайым. Оңға сипайым. Міне, мұна бейіне бақылау камерам ары-бері қозғалып тұр. Ал екіншісі, мұна жерде дыбыстың белгісі бар. Осы дыбысты басамын, қараңыздар. Ассалауму алейкум. Міне, бейіне бақылау камерасынан естіліп тұр. Ал енді менің осы бөлмеде не болып жатқанын, кімнің не айтып жатқанын естігім келсе, менің ұялы телефонымда тұрған мына батырманы басам, дыбыстың батырмасын. Ассалауму алейкум. Ассалауму алейкум. Міне, менің ұялы телефонымнан естіліп тұр. Камерамыз жұмыс істеп тұр, баптаулары орнатылды. Енді бұл бақылау камерасын үйдің бір бұрышына жақсылап бекітуіміз керек. Енді біз бейне бақылау камерамызды орнатуымыз керек еді. Ол үшін жақсы ыңғайлы орын керек. Біз мына орынды таңдадық және өзімізге керекті мына бұрышынан кабель шығады. Енді одан кейін бізге ток көзі қажет. Ол ток көзін мына үстінен өткізіп алдық. Міне, қарасаңыздар, арнайы ұзартқыш материалмен өткізіп алдық. Қуат көзін мына тесіктен өткізіп шығарып алуым керек. Болды, осы ұзындық жетеді. Камерамды орнатам. Міне, бейне бақылау камерасы. Астында өзінің бұрандасы бар. Шығар бошағын орнатуым керек, бісміллә. Үлінді. Міне, қуат көзін жалғауымыз үшін мына жерде өзінің орны бар. Соны кіргіземіз. Артық шнурдың бөлігін арғар ішіне кіргізіп жібереміз. SD карта салатын болсаңыз, мұның артында орны бар, жаңа өздеріңізге көрсеттім. Соны бірден осы жерге салып қоясаңыз дұрыс болады. Егер жоқ болса, сатып алған кезде барып сала бересіз. Және мына біздің ұзартқыш тогымызға мына жүйені так қосамыз. Міне, камерам өзі істей бастады. Бақылау камерасын орнатып алдық. Енді ұялы телефонымызға кіріп бағдарламаны ашамыз. Енді ұялы телефоныма кіремінде бағдарламаны табаны. Міне, орнатылған бағдарламамыз. Үстін басамын. Бағдарламаға кірді. Енді ортасын басуым керек. Барлығы өз орнынша. Міне, мен көрініп тұрмын. Енді ары-бері жылжытып көрейік. Міне, мен көрініп тұрмын. Былай қарай жылжытам. Мен түсіріп тұрған бейне камера. Үйіңізге осындай камераны орнатқан болсаңыз, сіз енді үйіңіздегі жағдайды кез келген жерде бақылай аласыз. Тіптен суретке түсіресіз, осы ұялы телефоныңызға бейнесін жазасыз және 1234. Міне, дәл осылай екі ора сұхбат құруға да мүмкіндік бар. Біз көрсеттік, барлығын түсіндіруге тырыстық. Ал енді сіз де осындай бір жаңа технологияның игілігін көріңіз дейміз.
келесі бағдарламамызда жүздескенше аман сау болыңыздар.